Өскелең ұрпақтың әсіресе ұлдардың болмысынан жігітке тән қасиеттерді жоғалтпау үшін ер мұғалімдердің санын арттыру керек. Бұл 25 жылдан астам білім саласында талмай еңбек еткен Мұхаметқали Сатыбаевтың пікірі. Осы уақытқа дейін талай түлікті қанат қақтырған музыка пәнінің маманы бүгінде зейнеткер. Оның тәрбиелеп тәлім берген шәкірттерінің бүгінде бірі сазгер, бірі әнші. Бұл еңбектің келінгені үміттің ақталғаны. Мұғалімдер көп болған жақсы ғой, бірақ енді қазір көпшілігі сол ер балалар мектепке бар. Мәжесет мұғалімдер бітіргеннен кейін, енді ол мұғалімнің жаңағы қазіргі таңда айлығына байланысты ғой, енді сол жалпы мерекесі құтты болсын, шығармашылық табыс, амашылық болсын. Ұстаз болу әр оқушының бағы мен қабілетін аша біліп, қиыны мен қызығына төзе білу дейді аға буын өкілдері. Олар шәкіртке деген сүйіспеншілік мамандықты сүюден басталатынын айтады. Барлық ұстаздарды бүгінгі мерекесімен құттықтағым келеді. Қызықта қиынды, әдемі мамандықты жақсы игеріп, еңбек етсін дейм жастарға. Бірінші балаларды сүйе білу керек, еңбек керек, ерінбей талмай, әр баланың жеке қасиеттерімен, ерекшеліктерімен жұмыс істей білу керек. Жас маманға білгенін үйретіп, ұрпақтар сабақтастығын сақтау жүйелі білім саласын қалыптастырудың басты шарты. Осы орайда қаладағы оқу ордаларында кадр тапшылығына байланысты әлі күнге дейін шәкірт тәрбиесіне үлес қосып жүрген 30%-дан астам ардагер ұстаздар бар. Зейнеткерлікке шығып, әлі күнге дейін мектептерде жұмыс істеп жатқан ұстаздарымыз бар. Себебі олар бізге қазіргі таңда осы біздің мектептерге, мына балаларға білім беруде қажеттілік болып тұр. Себебі біздің көптеген мектептерімізде әлі күнге дейін мына орыс класстарында бастауыш пәнінің мұғалімдері, математика пәнінің мұғалімдері, ағылшын тілі пәнінің мұғалімдері жетіспеуіне байланысты. Бұл жерге қазір біздер 50-дің үстінде ұстазымызды шақырып отырмыз. Осы қалада, қаланың мектептерінде, балабақшаларында әртүрлі қызметтер атқарған, басшылық қызметтер атқарған, немесе мұғалім қызметін атқарған ұстаздарымыз бар. Көптен жолығыспай көзайым болған ұстаздар бір-бірімен шүйіркелесіп дастархан басында әңгіме құрды. Әуезді ән тыңдап, тілегін айтып, өз естеліктерімен бөлісті. Елеп ескерген ізбасарларына алғысын айтты. Азамат Әбілқайыр, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.